Бүгін Алматының Ақбұлақ шағын ауданында болған атыс кезінде 5 адамның қайтыс болғаны туралы айтқан едік. Полиция таратқан мәлімет бойынша 1967 жылы туған қала тұрғыны сот орындаушыларымен полицияға қарсы оқ атқан. Біздің тілшіміз Гүлжан Көленқызы қазір оқиға орында тұр. Гүлжан, кеш жарық, қанды оқиғаның мән жайын өзіңізден білсек. Бір сәтте 5 азамат адам қолынан қаза тапты. Өте ауыр жағдай. Біз қазір оқиға болған жерде тұрмыз. Жақын маңда дәл қазір мұнда полиция қызметкерлері және бақ өкілдері сонымен қатар жедел жәрдем қызметі де осында. Оқиғаның нақты неден қандай себептер болған әзірге белгісіз. Бір анығы полиция қызметінің хабарлауынша, баспасөз қызметінің хабарлауынша, мүлік дауына қатысты дауды шешу барысында келген сот орындаушылар мен полиция қызметкерлеріне үйдің иесі үйінен мылтық алып шығып оқ жаудырған. Нәтижесінде екі полиция қызметкері, бір сот орындаушысы және оның көмекшісі, сонымен қатар 5-ші адам мүліктің жаңа иесі көз жұмған. Дәл қазір оқиға орны қоршалған, онда жедел тергеу тобы жұмыс істеуде. Күдікті қолға түсіп, оның қаруы алынған. Оқиға бойынша қазір қылмыстық іс қозғалуда және тергеу шаралары жүруде. Алматы қалалық полиция департаменті басшысының орынбасары Рүстем Абдрахмановтың айтуынша, күдіктінің оқ атқан қаруы аңшы мылтығы екені анықталған. Әзірге белгілі ақпарат осы. Біз оқиға орындамыз. Тағы да қосымша жаңа мәліметтер болса, міндетті түрде жеткізетін боламыз. Гүлжан, бір ғана сұрақ нақтылай кетейін. Осы жаңағы атыс болған көшедегі маңайда көршілер өз үйлерінде ме? Қазіргі сол кездегі адамдардың жай-күйі қалай? Қазір енді біз келгенімізге бір сағаттың көлемі болды. Оқиға кешкі сағат 5-терде орын алған, сондықтан бұл жерден куәгерлерді көре алмадық. Дегенмен полиция қызметінің хабарлауынша толықтай қоршауға алынған және полиция қызметкерлері кезекшілікте тұр. Жан жақтағы көршілерге ешқандай қауіп жоқ. Жақсы, түсінікті. Енді сіз оқиға орындасыз, алдағы уақытта міндет түрде қосымша ақпараттар пайда болып жатса, жаңалықтар күтеміз. Рахмет. Тікелей байланыста Алматыдан әріптесім Гүлжан Көленқызы болған.